сондай ақ бүгін мемлекет басшысы халықаралық консультативтік кеңестің өкілдерін қабылдады кездесуге австрия республикасының экс федералдық канцлері альфред гузенбаур польша республикасының бұрынғы президенті александр квасневский сондай ақ италияның бұрынғы премьер министрі әрі еуропалық комиссияның бұрынғы төрағасы романа проди қатысты әңгіме барысында қазақстанның экономикалық дамуының негізгі мәселелері талқыланды сонымен қатар халықаралық күн тәртібіне қатысты өзекті жайттар жөндеп пікір алмасылды